Қолбақтарын келіңіз. Жылан. Мына кісіге ризам, молодец. Жасыңыз қанша деді? 41-де. 41-де. Жақын арада Құдай қаласа 42-ге. 42-ге толасыз ба? Қанша баланың әкесіз? 4 балам бар. Машалла, қолын ұстап қойыңыз сіздің. Тұра беріңіз. Сіз менен әнеугі бірінші мәрте жүгірдіңіз, ә? Мынау уже үшінші... Екінші мәрте, мынау үшінші мәрте. Үшіншісі жүгіріп отырсыз. Сіз мен бірінші мәрте жүгірдіңіз, ә? Кросс. Иә. Таңғы сағат 7 деген кезде. Иә. Содан бері қазір енді аптаның воскресенье сізде демалыс қой. Аптасында қанша күн жұмыс істейсіз? 6 күн, 7 күн жұмыс жасаймыз. 6 күн, 7 күн. Құрылыстасыз. А кейбір кезде 7-ші күні демалыс бола ма жалпы? Болады әрине. Бола ма? Сол 7-ші демалыс күні тағы бір таңғы сағатта 7-ге маған жүгіресіз. Қараңыз, мен сізге мынандай сұрақ қойыңызшы мынау көрермендерге. Жалпы азында тұрған кезде басында жалқауландыңыз ба, или үйреніп кеттіңіз ба, сіз әрдайым азында тұрды өмірде? Мен негізі өзім құрылыста жұмыс істегесін әрдайым ерте тұрамын. 6-да, 6:30-да таңертең. Тамаша. Ол әдет болып қалғанда ма? Тамаша. Өте тамаша. Келесі сұрағым, менімен сіз бірінші мәрте жүгірдіңіз ба, или оның алдында бір пәлемай жыл бұрын жүгірдіңіз ба? Жоқ, бірінші мәрте. Бірінші мәрте жүгірдіңіз. 41 жасыңызда бірінші мәрте жүгірдіңіз, машалла. Сразу 10 километр жүгіріп келдіңіз. Енді қараңыз, келесі сұрақ. Енді сол жүгіруден қандай әсер алып отырсыз? Әр аптаның 7-ші демалыс күні бәрі сасып, ықсып, жылы төсектінде ұйықтап отқан кезде сіз азанмен тұрып, жүгіріп, жастармен бірге жүгіріп жүрген кезде қандай әсер алдыңыз ең біріншісі? Соны айтыңызшы. Жүгіріп келгеннен кейін ең маңызды қатты жеңілденіп қаламын. Үлкен энергия аламын. Сосын күні бойы эффективно, жылдам болып, барлық істеген істеріміз бар, соларды істеуге керемет көмек береді. Бір кәдімгі күш қуатты болып жүрмін. Кәдімгі бір жас жігіттердің астында бір жастардың күш қуатын алып жасарып жүрмін десеңізші. Ризамын. Есіміңіз кім? Сағитжан. Сәке, ризамын. Алла амандық берсе, әрдайым спортпен жүрсеңізші. Мен болсын, менсіз болсын. Осыған бір себепкер болғанымызға қуаныштымыз. Осы жексенбі күнді мереке ретінде өткізетін болдық қой. Аптамыздың 7 күні қашан азында тұрамыз? Қашан азында ерте тұрамыз, жүгіреміз. Не деген сөз? Ағайындар, жуәрмектер, әр аптаның 7-ші күні азанда тұрып жүгірем деген мереке сияқты күтсеңдерші. Тұру керек. Сәке, ризамыз сізге. 4 баланың әкесі, 42-ге толды екенсіз. Қашан 42-ге толасыз? Июнь айында. Жазғы толасыз болшы. Керемет. Алла амандық берсе, 90-100-ге көбейіп жүгіріп жүріңіз. Алла күш қуат берсін баршаңызға. Балалар, дайынсыздар ма? Аяқ қолдарында зымба, кроссовка зымба. Молодцы. Бірақ келесі жолы мынандай кроссовка кимеңдер. Мынау жаздық кроссовка, мынау болмайды мынау. Мынаны шешіп тастайсың қазір. Менің кроссовкам келсін. Қыстық кроссовка, балалар айттым ол қыстық, мұхит ағайлардың дейік. Ана мұхит ағайлардың Кастим деген магазин бар, спортивный магазин. Мұхит ағайлардың сол магазиннің, сол дүкеннің амбассадоры. Сол жерге барсаңдар, 50% жеңілдікпен сендерге қыстық аяқ киім береді. Қазір тем более скидка отыр. Еще болса 60-70% береді егер қыстық кроссовка. Түсіндіңдер ма? Жылы кроссовка. Суықтың бәрі табаннан өтеді. Сондықтан аяқ жылы жүреді. Все, сыртқа шығамыз.